Сәлеметсіз бе? Рухани сторителлинг тыңдап тұр. Менің бірнеше сұрақтарым бар еді. Азан шақырып қамат түсіру кімнен қалды? Жибрил періштеден қалды. Әлімсақта адам ата жаралған соң ібіліс періштелерді ертіп адамды тамашалауға келеді. Адамның денесіне кіріп бүкіл ағзасын аралады. Сосын оның құлағын сипап, құлағын хақ сөзге керең қылды. Дүниенің ғана сөзін еститін болады. Хикметті сөзден енді ғибрат алмайды, деді. Көзін сипап, ақиқатқа соқыр қылдым, деді. Аузын сипап, бейпіл сөзге бейім қылдым, деді. Мұрын сипап, пештің иісін сезбейтін қылдым, деді. Осыдан бастап пенденің 5 сезім мүшесі ақиқатты айырмайтын болды. Тәңірісі Жибрилге бұйырып, адамның оң құлағына азан шақыр, сол құлағына қамат түсір, деді. Періште азан шақырғанда адамның құлағы ашылып, хақтың әмірін ести бастады. Осыдан бастап мұсылманды құлшылыққа шақырғанда Жибрилдің үлгісімен азан айтатын дәстүр қалыпты. Рукухқа тұру кімнен қалған? Ибраим пайғамбардан қалды. Намырт патша өзін құдаймын деп жарияға жар салды. Маған табынып, сәжде етіңдер деп бұйырды. Ибраим пайғамбар оған иілікпеді. Намырт оның басын ию үшін мынадай қолы қойлады. Сарайының есігін бұзып, адам белімен бірдей етіп жасады. Бір күні халықты сарайына жинап, Ибраимды қонаққа шақырды. Ондағы ойы мынау еді. Ибраимның есіктен иіліп кіргенін жұртқа көрсетіп, міне, Ибраим да менің дәргейіме басын иіп, тәу етіп кіріп келе жатыр, деп мақтану еді. Алайда Ибраим қулығын асырды. Ол тапал есіктен еңкейіп өтіп жатып, екі қолын тізесіне қойды да 3 рет Тәңірді мақтап, тәсбих айтты. Сосын түгінен тұрып, барша құрметпен мадақ ұлық Аллаға тән, Жаббар ием өзіне мадақ айтушы құлдарын ести берсін, деді дауыстап. Мұны көрген Намырттың қаны басына шапты. Қаһарланып оны отқа өртейтін болды. Бірақ Құдайдың құдіретімен Ибраим отқа жанбады. Ибраимның осы амалы кейінгі момындарға үлгі болып қалды. Не себепті сәжденің бірі парыз, бірі уәжіп? Адам топырақтан жаралған соң періштелермен ілім сайысына түсті. Сайыста жеңілген періштелер адамға сәжде жасады. Тек ібіліс қана адам топырақтан жаралды, мен оттан жаралдым деп сәжде етпей қырсығып тұрып алды. Сол кезде ол Алланың дәргейінен қуылып, малғұнның кейпіне енді. Періштелер сәждеден бас көтергенде, ұсқынсыз ібілістің қарғысынан қарайған түрін көріп шошып кетті. Сол сәтте Аллай, өзің сақтай көр деп сәждеге 2 мәрте құлады. Салауат айту кімнен қалды? Қалам мен лаухыдан қалды. Ұлық Алла қаламды жаратқан соң оған жаз деп бұйырды. Әуелден ақырға дейін болатын оқиғаны қалам айнадай жарқырап тұрған тағдыр тақтасына ең бірінші Мұхаммед деп жазды. Қалам жазып болып, бұл кімнің есімі деп сұрады. Хақ тағала, ей қалам, әдепті бол, бұл есімді ерекше құрметпен айтуды бұйырам. Мұхаммедтің нұры болмағанда сен де жаралмас едің. Менің сырларыма қанығып, нұрыма шомылып, махаббатыма суарылмас едің. Оған құрмет көрсет және салауат айт, деді. Сол кезде қалам өзінің әдепсіздігіне ұялып, 1000 жыл бойы қорқыныштан дірілдеп, қалшылдап, жаза алмай тұрып қалды. Өзіне қайта келген соң, Мұхаммедтің қасына салауатты қосып жазды. Осыдан бастап, Әзіретті Мұхаммед пайғамбардың аты аталса, салауат қоса жолданатын болды. Намазда оң жаққа, сосын сол жаққа қарап сәлем беру кімнен қалды? Адам пейіште жүргенде дүниеге тарайтын ұрпақтарымды көрсем бола ма деп Аллаға арыз етті. Жаратушы Рахман адам атаның белінен оның қияметке дейін таралатын бүкіл ұрпағының тұқымын құдіретімен суырып алды да кеңістікке шашып жіберді. Тамсаған сансыз рух аспан әлеміне сыймай кетті. Тәңірі адамға оң жағыңа қара деп бұйырды. Адам ата оң жағына қарап еді, жүзінен нұр тараған момын ұрпағын көрді. Оларға сәлем беріп, сендерге Алланың рахметі жаусын, деді. Тәңірісі енді сол жағыңа қара, деді. Адам ата сол жағына қарап еді, қиянатта көз ашпаған қара ниетті ұрпағын көрді.
олар қорлық пен жәбір тартып тұр екен. Жүрегі солқ етіп тұла бойы дірілдеп кетті. Бірақ оларға мейірімі оянып, сендерге де Алланың рахметі болсын деді. Тәңірі Адам атаның бұл ісіне риза болды. Неге оларға рахмет тіледің? Олар қара ниетті залым ұрпағың емес пе? Деді. Сонда Адам ата: О Тәңірім, олар қанша жерден залым болса да, іштен шыққан шұбар жылан ғой, оларға да мейіріміңді төге көр, деп тіледі де олар үшін 3 рет астағфиралла деп дұға жасады. Сондықтан намазда 2 аяққа алма-кезек сәлем беріп, күллі адамзаттың амандығын дұға жасау Адам атадан қалған өнеге екен. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.